Непалда автобус өзенге құлап 31 адам ажал құшты, тағы 15 жолаушы жараланып медициналық көмекке жүгінген. Қайғылы оқиға ел астанасы Катманду қаласымен 50 шақырым жерде болған. Куәгерлердің айтуынша автобуста 50-ден астам жолаушы отырыпты. Ішіне сыймағандары төбесіне шығып алса керек. Алдын ала мәлімет бойынша оқыс жағдайға жүргізушінің жылдамдықты шамадан тыс асыруы себеп болуы мүмкін. Куәгерлер оның өз бетінше өзеннен жүзіп шығып, ізін суытқанын айтады. Қазір автобус жүргізушісін іздестіру жұмыстары жүріп жатыр. Кейбір мәліметтер бойынша ол рөлге мас күйінде отырған болуы мүмкін.